Армысыздар, эфирде жаңалықтар, студияда Дарын Сағитов. Алдымен бүгінгі күннің басты жаңалықтарына тоқталайық. Бүгін халықаралық балаларды қорғау күні. Мерекеге орай қаламызда бірқатар іс-шаралар өткізілді. Жергілікті шаруалар жерді тиімді пайдаланып, еңбек өнімділігін арттырмақ. Бұл ретте диқаншылар тамшылатып суару технологиясын игеруде. Веложарыстан қала біріншілігі басталды. Шараға 60-тан астам жас велошабандоз қатысып, бақтарын сынауда. Алдымен ел жаңалығы. Әлемдік және дәстүрлі діндер лидерлерінің 11-ші съезі 2018 жылы Астанада өтеді. Бұл ақпарат бүгін съездің 15-ші хатшылық отырысында жария болды. Жиынға Қазақстан Республикасы парламенті сенатының төрағасы Қасым-Жомарт Тоқаев төрағалық етті. Ол әлемде қордаланған мәселелер аясында Астанадағы съезд жаһандық рухани дипломатияның маңызды институтына айналды деді. Алдағы съезде көтерілетін негізгі мәселе ол жаһандық қауіпсіздік. Бұл орайда мемлекет басшысы жариялаған әлем 21-ші ғасыр манифестінің алар орны ерекше. Сонымен қатар дінаралық келісімге сүбелі үлес қосқан қайраткерлер мен белгілі саясаткерлер арнайы сыйлық пен құрметті медальге ие болмақ. Былтыр елбасы халықаралық бейбітшілік және келісім музейін құруды тапсырған. Бүгін музейдің бейбітшілік және келісім сарайында орналасатыны белгілі болды. Бүгінгі хатшылық отырысында келесі съездің тақырыбы талқыланды. Ол съезд 2018 жылы Астанада өтетін болады. Күні әзірше белгіленген жоқ, ал бірақ тақырыбы жалпылай негіздеме ретінде алынды. Ол діни қайраткерлер бейбітшілік үшін деген тақырып алынды. Бірінші маусым халықаралық балаларды қорғау күні. Мерекеге орай Ертіс жағалауында тек қана жұлдыздар атты балаларға арналған ауқымды шара өтті. Қалалық мәдениет сарайының ұйытқы болуымен ұйымдастырылған мерекеге өнерпаз бүлдіршіндер қатысты. Шара барысында кішкентай өнерпаздарға ерекше құрмет көрсетілді. Олар мереке алаңына лимузинмен келіп, қызыл кілеммен жүріп өтті. Шаттықтан балбұл жайнаған жүздерінен қуаныштың лебі еседі. Өте ұнады, бәріміз лимузинмен қарсы алып, осы жерге әкеліп, концертке әкелген үшін өте алғыс білдіреміз. Және де біз бүгін өз өнерлерімізді көрсетеміз. Бүгінгі мейрам ол балалар күні. Балалар күні мен маған өте жақын. Өйткені осы күнде барлық балалар қуанышты болу керек. Мен Париж қаласына барған, сонда бірінші орынды ұтып алған. Сол осы мерекеде маған осы кубокты берді. Балалар күніне орайластырылған концерт биыл екінші мәрте өткізілді. Әсем безендірілген сахна төрінде халықаралық, республикалық, облыстық және қалалық байқаулардың жүлдегерлері өнер көрсетті. Қаладағы 70 мыңға жуық балалардың 172-сі түрлі өнер сайыстарының жүлдегерлері. Олар шырқата ән салып, мың бұрала би биледі. Таш жолға сурет салып, бейбіт әлем мен бақытты балалықты бейнеледі. Биылғы жыл табысқа толы жыл, себебі біздің балаларымыз республикалық жас қанат, ақ көгершін байқауларының гран-при бірінші орындарын жеңіп жатыр. Ол да болса осы ұстаздардың еңбегі деп бағалаймыз, және ата-аналардың еңбегі әрине. Балалар біздің болашағымыз, сондықтан да әрбір бала бақытты болуға лайық. Ол үшін бүгін елімізде барлық жағдай жасалынып отыр. Балаларды қорғау күні мереке ғана емес, сонымен қатар болашаққа бағдар жасайтын маңызды шара. Басты мақсат – болашақ ұрпақтың бақытты өмірін қалыптастыру, дейді ұйымдастырушылар. Эльмира Жүсінбекқызы, Аяулым Өмірбаева, Қайрат Қожахметов, Семей жаңалықтар қызметі. Тақырыпты жалғастырайық. Балаларды қорғау күніне орай халық қалаулылары нөмір 3-ші балалар үйінің тәрбиеленушілерін мерекелерімен құттықтап, үлкен қуыршақтардың қатысуымен арнайы бағдарлама ұсынды. Арнайы ұйымдастырылған шарада облыстық мәслихаттың депутаты Айдос Серікқалиұлы, қалалық мәслихаттың депутаттары Бауыржан Қайранбаев пен Айнұр Арғынбекова жеткіншектерді мерекелерімен құттықтады. Осындай мерекелік шаралар жылына екі рет өткізіп тұрамыз. Ол 31 желтоқсан жаңа жыл мерекесімен 1 маусым балаларды қорғау күні. Балалардың барлығын шын жүректен шақырамыз. Биыл мұндай шараға облыстық мәслихаттың депутаты ретінде алғаш рет қатысудамын. Шынымен де бүлдіршіндер үшін керемет мереке. Балалар үйінің тәрбиешілері жеткіншектерге көңіл бөліп, қуаныш сыйлаған халық қалаулыларына ризашылықтарын білдірді. Осында қайырымдылық шаралар өте жиі өтіп тұрады. Ол біздің балаларға өте қажет, өйткені бала бойына тәрбиені сіңіру үшін, жағдайын жақсарту үшін
көңіл күйлерін көтеру үшін, бірге болу үшін, бала жылы жүректі сезіну үшін қажет. Мерекелік шараға 72 бүлдіршін қатысты. Ал қуыршақтар мен мультфильм кейіпкерлері қойылым ұсынып, түрлі ойындар ұйымдастырды. Бүлдіршіндер әннен жырдан шашу шашты. Барлық балаларды құттықтағым келеді. Оларға ашық аспан және де зор денсаулық тілеймін. Клоундар келіп бізге солай күлдірді, ойын ойнатып, солай жатқандарына көп рахмет айтқым келеді. Ойын сауықтан кейін арнайы мерекелік дастархан жайылды. Мұндай шаралар балаларды мейірімділікке баулиды, деді ұйымдастырушылар. Дарын Сағитов, Назерке Жақсыгелдіқызы, Қайрат Қожахметов, Семей жаңалықтар қызметі. Балалар мерекесі орталық алаңда балалар арбасының шеруіне ұласты. Былдыр алғаш рет ұйымдастырылған бірегей шара биылда жалғасын тапты. Бұл жолы шеруге 43 адам қатысты. Әркім тыңғылықты дайындалып, өзгелерден ерекшеленуге тырысқан. Аналар балалар арбасын әдемі безендіріп, өздері ертегі кейіпкерлерінің костюмін киіп келген. Қатысушылардың ой-қиялының ерекшелігі сол, арбалардың арасында Мысыр пирамидасы, әуе шары, Аладдин кілемі, түрлі гүлдер, тіпті жол полициясының көлігі де бар. Санаулан костюмдер мен шаттыққа толы көңіл мерекенің шырайын аша түсті. Готовились мы недолго, где-то 2-3 дня. Мерекелік шараға ұзақ дайындалған жоқпыз. 2-3 күнде қажетті костюмді тігіп әзірледік. Апайымыз, атамыз көмектесті. 90 айында Мысыр еліне демалысқа барғанбыз. Сол жақтан алған әсеріміз шексіз. Содан кейін бүгінгі шараға фараон костюмін киіп келдік. Жеңімпаздар тағайындамайық деп шештік. Өйткені барлығын адамдарды бөлмей, барлығын бірдей қылып, барлығына бір ортақ жеңіс сыйлайық деп отырмыз. Өзге де жаңалықтар. Жергілікті шаруалар жерді тиімді пайдаланып, еңбек өнімділігін арттыруға бет бұруда. Бұл ретте өңір диқаншылары тамшылатып суару технологиясын игеру жұмыстарын ширатуға мүдделі. Бүгінде Семей өңірі бойынша 8 шаруашылық осы әдіспен 240 гектар жерді игеріп отыр. Көкөніс пен бақша өнімдерін өсірумен айналысатын шаруашылықтар үшін тамшылатып суару әдісі тиімділігін көрсетіп отыр. Мамандардың айтуынша, ашық алаңда бұл әдісті қолдану өнімділікті 2 есеге дейін арттырса, жылыжай шаруашылықтарындағы өнім 10 есеге дейін көбейеді. Кейбір жерлерде жердің бедері, жердің жанағы тегістігі бірдей емес. Кейбір жерлерде мысалы су жиналады, дөңес жерлер болуы мүмкін. Сол судың жан жаққа кетпеуі біріншіден, екіншіден бұл суды жаңағы үнемдеу әдісі бұл жерде кеңінен қолданылып отыр. Бұның ең бір жаңағы пайдасы осы. Тамшылатып суаруды қолданып, тиімділігіне көз жеткізіп отырған құрылымдардың бірі Лаура шаруа қожалығы. Шаруашылық басшылығы осы технологияны пайдаланып, еңбек өнімділігінің артқанын, шығынның керісінше кемігенін айтады. Табыстың арқасында қолда бар 4 техниканы биыл тағы бір жаңа трактормен толықтырыпты. Егістік және жиын терін кезінде 20-25 адамды жұмыспен қамтиды. Бүгінде шаруалар 32 гектар жерді игеріп, мұнда картоп, қырыққабат, қызанақ, қияр, бұрыш, кәдік өшеттерін баптауда. На рынке просто многие не верят, что өнімдерімізді тұтынушыларға ұсынғанда көп оңтүстіктен әкелінген көкөніс деп ойлайды. Себебі біз піскен өнімдерді сауда орындарына ерте шығарамыз. Ол кезде осындағы саябақтарда, бақшаларда жемістер әлі де көп болады. Мұның барлығы жылыжайдың арқасы. Біз онда ұрықтарды наурызда сеуіп тастаймыз. Сонымен қатар тамшылатып суарудың да пайдасы зор. Шаруашылық өкілдерінің айтуынша, қазір жайқалып тұрған бұл көшеттер шілденің соңы мен тамыздың басында алғашқы өнім бере бастайды. Тамшылатып суаруды табыс көз санаған бақташылар биыл егістік алқапты тағы 7 гектарға ұлғайтып отыр. Дарын Сағитов, Қайрат Қожахметов, Семей жаңалықтары қызметі. Динамо Қазақстан балаларына. Қаламызда халықаралық балаларды қорғау күніне арналған дәстүрлі спорттық шара өтті. Оны қалалық ішкі істер басқармасының қолдауымен Динамо дене шынықтыру және спорт қоғамының қалалық бөлімшесі ұйымдастырды. Жарыс қорытындысы бойынша 7 мен 9 жас аралығында 3-ші балалар үйінің командасы жеңіске жетсе, өзгесінде 8-ші балалар үйінің командасына теңгелер ешкім болмады. 10 жыл бойы дәстүрлі түрде республика бойынша халықаралық балаларды қорғау күніне орай өткізілетін акция Семейде де ұйымдастырылды. Биылғы жылы спорттық шараға 3-ші, 8-ші балалар үйлерінің тәрбиеленушілері мен кәмелеттік жасқа толмағандарды бейімдеу орталығындағы балалар қатысты. Айта кетерлігі, сыйлық ретінде балалар кубок пен мақтау қағаздарының орнына спорттық құралдарға ие болды. Бұл көңілді старт спорттық іс-шарасы. Осы балалар үйінің ұжымының сұрауы бойынша негізінен жаңа спорттық бұйымдар, доп, ракетка, теннис, не болмаса спорттық киімдер таратылатын болады. Кубоктың, не болмаса грамоталардың орнына
яғни олардың күнделікті өздерінің спортпен айналысқанда керек заттары. Станислав Костин өткен жылы жеңімпаз атанған 8-ші балалар үйі командасының мүшесі. Спортты жандарына серік еткен олар биыл да кезекті жеңістен үміттіміз дейді. Я футболом занимаюсь. Мен футболмен және күреспен шұғылданам. Спортпен айналысып белсенді өмір сүрген адам ауырмайды. Біз биыл да жеңіп, қайтадан бірінші орын алуымыз керек. Барлық қатысушылар жас ерекшеліктер бойынша 4 топқа бөлінді. Әр команда құрамында 4 баладан бар. Бағдарламаға қысқа қашықтыққа жүгіру, баскетбол добымен, теннис ракеткасымен, гимнастикалық таяқшамен жүгіру сынды сайыс түрлері енгізілген. Ұзақ жылдар бойы өткізілген мұндай жарыстар балалар мен жас өспірімдер арасындағы құқық бұзушылықтың алдын алу мен оларды спортқа баулуда тиімді әдіс екендігін көрсетті дейді ұйымдастырушылар. Эльмира Жүсінбекқызы, Сәуле Байғалиева, Қайрат Қожахметов, Семей, жаңалықтар қызметі. Ел тәуелсіздігінің 25 жылдығы мен халықаралық балаларды қорғау күніне орай Түйемойнақ аралында вело жарыстан қала біріншілігі басталды. Екі күнге созылатын спорттық шараға 11 жастан жоғары 60-тан астам жас велошабандоз қатысуда. Спорттың бұл түрінен қала біріншілігі шаһарымызда 2012 жылдан бері дәстүрлі түрде өткізіліп келеді. Жарыс салауатты өмір салтын насихаттап, велоспортқа деген өскелең ұрпақтың қызығушылығын арттыруға бағытталған. Биылғы сайыс 60-тан астам велошабандоздың басын қосты. Солардың бірі Игорь Врачев. Шылдамдықты жақсы көретін ол осы спорт түрімен 2,5 жылдан бері айналысады. Велоспорт төзімділік пен күштілікті нығайтып, сымбатты болуға ықпал етеді дейді спортшы. Мне спорт нравится, очень интересный. Велоспорт белсенділерге арналған өте қызықты спорт. Адам денсаулығына пайдасы зор. Барлық бұлшық еттерін шынығуына ықпал етеді. Таза ауада спортпен шұғылдану деген керемет қой. Маған қатты ұнайды. Жарыс ережесі бойынша қатысушылар жас ерекшеліктеріне қарай 4 топқа бөлінген. Олардың арасында велоспорттың қыр-сырын меңгергендер мен әуесқойлар да бар. Қатысушылар 15 шақырым қашықтықта мықтыларды анықтайтын болады. Аға жаттықтырушы Валерий Бакункиннің айтуынша, семейлік велошабандоздардың дайындығы жаман емес. Дегенмен дөбірлі додаларда үздік нәтижелерге қол жеткізіп, аталған спорт түрін дамыту үшін қаржылық қолдауға жетті. Проблема и трудности еще в том, что вообще у нас все... Бізде бәрі тегін олимпиадалық резервтегі балалар мен жас өспірімдер мектебіндегі жаттығуларда ақылы емес. Қазір балалардың көбін жазғы демалысқа жібердік. Себебі велосипед жетіспейді. Велосипед көп болса, балалардың саны артар еді. Қазір мұндай мүмкіндік болмай тұр. Жарыс қорытындысы бойынша кіші топтың жеңімпаздары мен жүлдегерлері республикалық турнирге жолдама алады. Ауқымды сайыс Қарағанды облысының Саран қаласында маусымның 7-15 күндері өтеді. Ал үлкен топтың үздіктері жалпы қазақстандық спартакиада да тректегі жарыс бойынша облыс намысын қорғайтын болады. Дарын Сағитов, Самат Секенов, Елжан Мағзумов, Семей, жаңалықтары қызметі. Бүгінгі күннің басты жаңалықтары мен басқа да ақпараттарды kaztrk.kz және semeytv.kz сайттары мен әлеуметтік желілердегі парақшалардан оқи аласыздар. Бүгінге осы, алда ауа райы болжамы, жағымды жаңалықтар мен жолыққанша сау болыңыздар. Өскеменде күн бұлтты, жауын жауы мүмкін. Ауа температурасы күндіз 20 градус нөлден жоғары, түнде 15 градус жылы. Павлодарда күн бұлыңғыр, жауын шашынсыз. Ауа температурасы күндіз 11 градус жылы, түнде плюс 7 градус. Алматыда күн аздаған бұлтты, жауын жаумайды. Ауа температурасы күндіз 25 градус нөлден жоғары, түнде плюс 22 градус. Астанада күн бұлыңғыр, жауын жаумайды. Ауа температурасы күндіз 11 градус жылы, түнде 7 градус нөлден жоғары. Семейде күн бұлтты, жауын жауы мүмкін. Атмосфералық қысым сынап бағанасынан 735 мм көрсетеді. Батыстан жел соғады, жылдамдығы секундына 3-5 метр. Ауа температурасы күндіз 23 градус нөлден жоғары, түнде 10 градус жылы.